тамыр ұстау арқылы диагноз қоямыз. Емдеуден бұрын ең алдымен зиян тимесін дейді. Зияны жоқ деген нәрсе өтірік, зиян жоқ нәрсенің пайдасы болмайды. Құранмен дем салып емдеу, дінге қарсы келмейтіндей, от пен емдеу, қорғасын мен емдеу. Емнің көкесі осы дедім. Иә, тілдің астынан қан алу жақсы бір бүтін жаңа гирудин деген осы фермент. Бүйрек ауруына қолданамыз оны, бауырдың ауруларына қолданамыз. Ол жайында айтса кетеміз. Рухи құрандар. Ол тіл көз деген нәрсе бар оны. Дініміз растаған. Енді простатит деген қуғасты, қуғасты безінің ауруы. Мына енді алтын қоңыз. Ер адамдардың, жігіттердің белсіздігін, простатитке суық тию, бүйректегі аурулар, соның бәрін өте жақсы ем болады. Ассалаумағалейкум, қалайсыздар? Мен сіздерді бүгін өзімнің атаммен таныстырамын деп шештім. Ол менің атам Шохан ата. Сіздерге бүгін әртүрлі аурулардың ең ажайында пайдалы ақпараттарын бөлісеміз деп шештік. Ең алдымен Шохан ата, өзіңізді көрерменге таныстырып жіберсеңіз. Ассалаумағалейкум, қадірлі көрермен, мұхтарам жамағат. Таныстырсам, атым Шохан, халық емшілер ассоциациясында есепте тұрамын, солардың құрамында тұрамын, 20 жылдың қатарында ем жасап жүрмін. Бүгін мына енді інішектерім, балаларым келіп қалған екен, қандай да бір сұрақ, сондай бір әңгімелер, ақыл кеңестерім керек болса, жігіттерге айтып көрейін, сұрақтарым болса бере беріңдер. Енді мен ниетім қазір анау емші, мынау емші деген қатты кеткен сол себепті неге мықты емшілерді жаңағыда побольше жарыққа шығармасқа деген ниетім ғой, сол себепті осындай сұхбаттар жүріп жатырмын. И өзіңіз нақты не нәрселермен, қандай ауруларды емдеумен айналысасыз, соны айта кетсеңіз. Иә, енді мен ең бірінші емдегенде әртүрлі адамның ауруына қарай емдейміз. Жама, қан шығару, қан алу дейді қазақша. Бүкіл капилляр, ұсақ тамырлар, тазалау арқылы ең бірінші келген адамды көреміз оның. Оған жама жасауға бола ма, болмай ма, тамыр ұстау арқылы диагноз қоямыз. Болмаса медициналық сараптамалардың қорытындысын қараймыз, содан кейін барып емді бастаймыз. Негізінде енді ем жасағанда біз бір жерді бөліп алып емдемейміз, барлығын адамның организмін толық емдейміз. Оның бәрі басында адамның энергетика арнау жүйесін тазалаудан бастаймыз. Одан кейін ішкі құрылыс ішектерді, аш ішек, тоқ ішек, бауыр, өт, бүйрек, асқазанды тазалаудан бастаймыз. Содан кейін қан тамырларды тазалаудан бастаймыз. Содан кейін барып ағзаны күшейтеміз. Бүліп алып ешкерді емдемейміз. Маған айтқаныңыз бар еді ғой, емдеуден бұрын ең алдымен зиян тимесін деген сияқты. Иә, емші ең бірінші адамның емдеген кезде зиян тигізбеуді ойлау керек адамға. Зиян тимеуді ойлау керек. Сондықтан кейде енді қазір жаманды көп жасайды ғой, байқау керек, оны көбінесе қарау керек адамға, бола ма, болмай ма, ешқандай ол зияны жоқ деген нәрсе өтірік, зиян жоқ нәрсенің пайдасы болмайды. Сондықтан ол әр нәрсе шегінен шықса зиян болады. Побочный эффекттер болады. Мысалы, қаны өте сұйық адамдарға жаман жасауға болмайды. Содан кейін қанды өте жоғары адамдарға жаман жасауға болмайды. Геродотерапияда солай. Ол үшін сол білмейтін адам ең бірінші дәрігерге сараптамаға жіберу керек пе. Содан кейін барып жасау керек. Адамның әл қуатына қарау керек. Адамдарға ем жасаған кезде бірінші емшінің бірінші принципі болу керек, ол мақсаты зиян тигізіп алмау керек адамға. Енді Шохан ата менің туысқан атам болғандықтан бұл кісінің әкеңіз атаңыздан бері айналысады иә? Енді біз бұрынғы жеті атамыздан бері емшілікпен айналысамыз, оны енді әркім оны бір кәсіп қылайын деп болған жоқпыз. Алланың қалауыменен осылай тура келді, 20 жылдан бері ем жасап жүрміз. Емнің ішінде сол құранмен дем салып емдеу, инелер қою, суджок терапия, корейский метод. Содан кейін осы хиджама, содан кейін шөптермен емдеу,
барлык адамдардын ауруна байланыштуу. Мен кийин мисалы казакша эмдерди колдонабыз неге? Динге каршы келмейтиндей, от мен эмдеп, коргасын мен эмдеп, алардын баары сондай бир улайша айтканда адамдын сырткы дүйнөсүнө, аурасына байланыштуу дүйнөлөр. Сөзүн катты суук деген адамдар болсо, аны койдун терисине салып эмдейбиз. Койдун терисине салып sonu bir bulağı var kula, ruhani avrularda, kobuz beyin, Kur'an benim deyimiz. Kobuz yemiş şu an. No, kobuzda, siz yaşaktan yürüm begeniz? Kobuzda yaşaktan yürüm begen, bu şimdi tuğma kasettiğimiz keyin kelgen o. Kezinde ustazlarımızın bergeni. Sonra gen bu şimdi zvuka terapiye. Sonday bir adamların nesine baylanıştı. Sonra adamın kubu kengi, adamların sol ruhani ahvalına baylanıştı oynaydı sonday dıbıstar çıkadı. Ondan da onu berlerin bir deyalı kovuz ben emdeyi vermeyiz al özü. Kovuz ben emdeyi gerek ba özü ruhaniyattan, joğazaktan sonday parçikastı olur. Sonday de barıp bastayım. Sonday yem boladı 100%. Jana abay tağımda bir küy tat beseniz. Yedi o küy tatı, küy tatı adı ne bir küy şömez. Bırak endi mi ne? Masal bir avruğa da geçer mi kalay? Жақсы болады. Мен бір адам болды. Ауырып келген, содан осы қобызбен емдеу керек болды. Қобызбен емдеген кезде мына ішіндегі шектегі жарасындар сыртқа шықты ғой. Екі күннің ішінде. Содан кейін ол құлантаз айықты ол кісінің бетін бір жарабап кететін еді. Содан кейін бір уайым, қайғы басқан, депрессия сондай кезде өте жақсы көмектеседі. Қобызды қобыз бар адам абыз адам деп па сондай айтады емес пе баяғы? Енді ол қобызшылар, мықты-мықты қобызшылар бар ғой. Мысалы бұрынғы Қорқыт атамыз, қобыз Ықылас атамыз, мынау Қойлыбай қобызшы, Түктібай қобызшы деген кісілер болды өткен өмірдің ең керемет қобызшылар. Одан кейін бізде енді көбісі қазақ халық емі плюс дінге қарсы келмейтін болғандықтан анау хиджама. Ол дінде сүннет бойынша хиджама. Сүннет бойынша Құранда рұқсат етілген сүрелер, аяттар, содан кейін зікірлер Аллаға жалыну, жалбарыну арқылы сондай емдермен ем жасаймыз. Ең бірінші шипа беруші Алла ғой, әйтпесе дәріде де басқада да күшті жоқ, қуаты жоқ дейді. Сондықтан ең бірінші біз сол Аллаға жалыну арқылы, Алладан сол шипа тілеу арқылы Құран, дұғалар, зікірлерді оқимыз. Содан кейін барып жамаларды жасаймыз, шөп береміз. Ол пайғамбарлар медицинасындағы шөптерді де қолданамыз. Өзіміздің бұрындан келе жатқан халық медицинасындағы шөптерді де қолданамыз. Қазіргі заманауи дәрілерді де қолданамыз, бірақ химиясы жоқтарынан. Енді ол адамның несіне байланысты. Ауруына, ахуалына, аурудың қаншалықты күрделілігіне байланысты. Хиджаманы жаңағыдай емделіп жатқандар көп қой, соларға бір мысал келтіре аласыз ба? Нақты қандай аурулар емдейді, что адам? Ол хиджама бірінші бұл банкімен алатын хиджама, ол нені тазалайды. Ең бірінші ол адамның майда тамырларды тазалайды. Қан айналымды жақсартады. Қан айналымы жақсарған жерде барлық аурулар жазыла бастайды. Адам тез жазыла бастайды. Организм өзін өзі емдей бастайды. Өйткені ол қан айналады. Қан айналғаннан кейін кислород келеді жақсы. Содан кейін тілдің астынан қан аламыз. Ол да мына асқазан, бауыр ауруларына өте жақсы. Көк бауырды емдейді, қара бауырды емдейді, асқазанды емдейді. Зоопты емдейді, тамақ ауруларын емдейді, сол әрқайсын курс-курспен емдейміз. Бұл тілдің астынан қан алу деген нәрсені көбісі былай неме жарыққа шығара алмай жүр. Әйтпесем, наоборот, ең емнің көбесі осы дер едім. Иә, тілдің астынан қан алу жақсы, бірақ енді оның өзін байқап істемесе, маман істеу керек, маман істемесе оның да қиындығы бар өзінің. Ондай бір оңай процедура емес. Содан кейін чекпе деп жүр ғой, чекпе дегенде де алуға болады. Оның да иә, оның да енді өте көп әуестенбейміз. Оны бір сондай бір қатты керек жағдайда болмаса алмаймыз оны. Негізгі сол
тілдің асты менен сол капилляр майда тамырларды тазалайды. Биоктимин точка бұл. Шекпе деген үлкен тамырды кесу керек. Оны қазіргі жағдайда заманауи жаңағы басқа варианттары бар болып тұрады. Бар, варианты бар оны. Медицинаға барып сол себепті алда салу керек. Оны үлкен тамырды. Себебі ол шекпеге бару ол риск, оны что болады түсіну үшін ше. Сосын жаңағы пиджаманың қандай точкалары бар, жаңағы сүннет точкалары, соның бәрін түсіндіріп берсеңіз. Иә, ол пиджаманың точкалары әртүрлі жаңағындай әдістері бар оның. Соның 12 түрі болады негізінде. Оның бірінші сүннет точкалары дейді. Пайғамбарымыздың кезінде сахабалардың сол жасаған точкалары да ол енді сол 6 точка. 6 точка бар, одан кейін бір точкасы болады, оның біреулері достоверный хадис, недостоверный хадис деп, нақты хадис ондай нақты емес деп айтылады, скорный бір точка бар, жетеу. Ол енді қандай адамдарға ем болады, ол тек мынандай профилактика ретінде. Адамдарға ауырмас үшін дені жаны сау адамдарға да. Одан кейін оның китайский мына точкалар бар. Китайский мына нүктелер дейді ғой, биоактивный нүктелер. Сол арқылы оның 238-260 точкаға дейін бар. Ол енді сондай бір ауруларды емдеу үшін қолданылады. Ол курстармен қолданылады. 10 курс, сондай 6 сеанс, 5 сеанс, сөйтіп әрқалай аурудың күрделілігіне байланысты. Бұл бауки хиджама дейміз, ол өте терең қатталатындай. Жай басындағы сондай бір жеңіл хиджамалар болады, ыстық отпен жасалатын хиджамалар болады, түрі көп та хиджаманың. Енді олдың бәрі сол ауруларға байланысты қолданылады. Аурудың давлениесіне, қан қысымының жоғары төмендігіне байланысты, қанның қоюлығына, сұйылығы, сұйықтығына байланысты, оның адамның сол қан тұрғандай, басқа да жаңағы ішкі ағзаларының жағдайы қалай соған байланысты жасалады. Сосын геродотерапия жаңағы. Геродотерапия сүлік салу, ол да енді ол керемет дүние. Сүліктің жаңағы геродин деген ферменті болады, сол қанды сұйылтады, қанды сұйылтқан кезде қанның ұйғыштық қасиетін азайтады да қатты ұйтын ол. Сол енді өте бір қаны қою сондай адамдарға ол қолданамыз оны. Өйткені ол иә оның одан да басқа енді ғалымдардың зерттеуі бойынша геродиннен басқа жүздеген фермент бар дейді да. Ол сондай оның да сондай адамдарға қолданамыз, ондай өте қаны қою сондай жабысқақ қандарға, қаны бар адамдар болса мысалы соларға сол сүлік қолданамыз көбірек. Иә, өткен қайында келдім ғой. Қандай еді? Аяғындағы жара. Жара қан тұрмаған соның бәрін сыртқа шығарды ғой деп. Иә. Онысы не? Иә, ол да сол белсіздік ауруға қолданамыз оны. Бауырдың ауруларына қолданамыз. Содан кейін сол жүрек ауруларына, бас ауруларына қолданамыз, өйткені оның бәрінің емді жасау үшін бүкіл адамның ағзасына қарап қолдану керек еді. Бірақ түрлі ем барлық ауруға ем болмайды ол. Бәрін кешенді сондай бір комплексін жағдай жасау керек еді. Шөппен булаймыз, аяқтар арқылы детокс жасаймыз, қазіргі тілмен айтсақ детокс дейтін ағзаларды тазалау, ішкі ағзаларды. Соны кәдімгі нанотехнология аппараттар бар, соларға саламыз аяқтарын. Сонымен тазалап детокс жасаймыз енді әртүрлі. Сырттан білмейтін адам біздің ауылда өзендерде ағып жүрген сүлікті сала салуға бола ма деген сияқты сұрақтар болмайды. Ол сүліктің түрі көп, бірақ соның медицинский сүлікті ғана салу керек. Ол аптечный сүліктер сол рұқсат етілген, оның сертификаты бар. Кәдімгі сүліктерді лабораториядан содан аламыз, сол бойынша саламыз. Көрінген нәрсені сүлікті сала беруге болмайды. Ол бір сүлікті салған сүлікті екінші адамға саласыздар ма деп сұрап салмаймыз. Бірден соны сүлік түскеннен кейін оны пакетке салып, тұзға салып, беріп жібереміз апарып, мусорға тастайды оны. Негізінде сүліктерді біреуге өзіңе жақсылық жасағанды өлтірмегенде жақсы дейді, оны апарып суға тастау керек дейді біреулер. Ол енді адамның ауруын таратуы мүмкін, сондықтан оны жоямыз біз бірден. Өз басым жоямын оны. Өйткені енді өлтірмегенде дұрыс шығар, бірақ оны суға жіберсең, ол су арқылы адамдарға ауру тарауы мүмкін. Ана өзендерде біздің тасықтарда ағып жүрген ол малдан әрнәрседен ауру жұққандар ондай. Иә, ауру жұғады малдан, басқадан. Ол қандай сүлік, жаңағыдай біреудің жіберген сүлігі ма, оны білмейсің ғой. Сондықтан оны салуға рұқсат етілмеген ол
Рұқсат етіледі тек қана сертификаты бар, таза, сондай лабораторный условияда өсірілген сүліктер бар сондай. Соны ғана саламыз, қолданамыз. Оны да барлық адамға бірдей қолданбаймыз. Онда кейбір адамдарға қолдануға болмайтын жағдайлар болады. Фитотерапия жайында айтсаңыз, мен де оны. Фитотерапия басынан сол бұрынғы халық емінде қолданып жүрген шөптер ғой. Алтын тамыр, женьшен, зверовой деген шөптердің түрі көп қой енді ол. Жүздеген шөп бар, соның әрқайсысын қолданамыз. Алтайдан әкелінген шөптер, сонан кейін ыстық көлден терілген шөптер, соларды қолданамыз. Өзіміздің де таулардан терілген шөптер арасында ферула деген елиская дейді Алатаудың, оны да қолданамыз. Қазақ медицинасына жалпы бұрыннан бар шөптерді негізінде. Бұрыннан бар шөптерді қолданамыз. Бұрыннан бар шөптерді әр адамның. Қазақ білген оны. Иә, қазақ біліп қолданған бұрыннан сол енді ол барлық нәрсені аспаннан алмаймыз оны. Сондықтан оны көбінесе сол мынау бұрынғы халық емшілерінің жасаған емдерін қараймыз, бұрынғы пайғамбарлар медицинасын оқимыз көп енді Шәкен Қажы Шынтаев атындағы сол академик Шәкен Қажы Шынтаевтың мектебін оқығанбыз. Деңгейінде 20 жылдай оқып келе жатырмын әлі. Бәрі оқи береміз. Білім одан жетілдіріп оқып отыру керек. Жетілдіріп оқып отыру керек. Ауру да жаңарып жатыр. Содан кейін әртүрлі бір адамға біртүрлі нәрсе ем болу мүмкін емес ол мысалы. Ой, осы хиджама жасаса бітті деген жазылып кетесің деген дұрыс емес ол. Сондықтан кешенді түрде емдеу керек. Кешенді түрде емдеу үшін ол Алланың берген қасиеті жақсы, бірақ ол өте азда. Одан кейін білімін жетілдіру керек. Ол сабақ алу керек жақсы ұстаздардан, жақсы үлкен осы емшілерден, кәдімгі медицинадағы жақсы профессорлардан көп сабақ аламыз. Бекерден бекер құрдан құр емдемейміз адамдарды. Емші болып туылдың, ол сөйтті емші өтмеген асы жоқ. Бастайындағы Майбай атам айтып тұр, анауым айтып тұр, мынауым бүйтіп тұр деп жынның сөзіне ермейміз. Барлығын сол ақылға салып, содан кейін сол өзі ұстаздардың несіне жүгініп оқытқан сабағына. Соған қарай емдейміз. Кәдімгі қазіргі зерттеулерге сүйеніп, анализдерді алып, содан қарап, анализдерін өткізіп, соған қарап ем жасаймыз. Мысалы, пиджама, қанның анализін тапсырғызасы ол кейбірді. Ол енді көреміз адамдардың кейбір келген кезде, адамдар көбісі білмейді өзінің ауруларын. Соны тамырын ұстап қарағанда өте бір күрделі ауруларға сондай сезіктенетін болса, ол кезде бірінші анализ тапсыруға жібереміз, УЗИ-ге жібереміз, содан кейін барып жасаймыз. Өйткені зиян жасап алмау керек. Келген адамды өзі біліп тұрады ғой, тамыр ұстап. Иә, тамыр ұстап, қарап, сөйлесіп, оның қарайсың ғой, білесің, көп адамдар білмейді кейбір ауруларын өзі. Білмейді да, білінбейді ондай. Білінбей жатқан аурулар болады, соның бәрі кейде соған адам байқаса, сондай ауруды. Онда анализге жібереміз, анализ, УЗИ. Сосын үзу жайлы айтсаңыз, үзу. Үзу енді қазіргі мануальный терапия дейді ғой. Сол мануальный терапия омыртқаларды сосу, үзу, жаңағы сондай бір бұлшықеттердің тартылып қалған жерлерін нүктелі массаждар арқылы оны жазу, сондай сыртқа емдерді ол. Сыртқа бұлшықеттерді емдеу, буындарды емдеу. Сынық салмаймыз қалғандарында. Сондай жасаймыз. Созу, ана бір жерлерде тырысып қалған еттер, сіңірлерді уқалау, сумен емдеу, суға дем салып емдейміз, ол да жақсы. Ол енді бірден белгілі болады да ол су емнің жүргені. Бір күн, екі күнде адамдарға ем жүріп жатқан белгілі болады. Тазалану басталады процесс. Рухия жайында да айтса кетсеңіз. Рухия енді сол Құрандар, Құранның сондай жасап қойған шаблон бар. Жақсы рухияны оқу, мысалы ұйқысыздықтарға ем болатын, дем салу, сондай жыннан басқадан болатын ауруларды сондай оқитын өзінің сүрелер бар, дұғалар бар, Құраннан алынған аяттар, зікірлер бар, әулиелердің жазып үйретіп кеткен ұстаздардың. Соларды оқу арқылы
Ем жасайын онда. Ол да бірден белгілі болады адамға. Иә, адам үйге барып, иә, бір күн ұйықтап тұрғанда белгілі болады емнің жүріп жатқаны. Содан кейін ары қарай қанша 5 күн ба, 7 күн ба, 10 күн ба оқуға оқимыз да. Адамда одан кейін әртүрлі ауру болатынына сай отпен қорғасынмен енді сол соңында айтсаңыз. Отпен қорғасынмен деген ол отта енді бір жағынан қарағанда ол дезинфекция үлкен. Адамның жан жағындағы жүрген микробтар, сондай бір тіл көзде болатын аурулар болады. Сонан кейін қорқыныш, қорғасынмен емдеу қорқтық деп атады. Бұрын қазақтар бұрыннан құятын түркілердің бұрыннан емі ол сол қорғасынды да оқып отырып құяды адамға. Сол кезде ол адамның аурасын тазалайды, миды тазалайды, артық информацияларды алады. Одан да адам бір құйғаннан ертесі күн белгілі болады. Результат шыға бастайды. Онда қалай осылай құя беруге болмайды. Онда құю тәртібі бар, онда құю ережесі бар. Оның бәрінде де тек қана сұрап Алладан болу керек. Барлығы да тек сол Аллаға, Алладан сұрау арқылы. Құрандағы пайғамбарымызға түскен соңғы аят сүрелерді оқу, фәләхна сүрелерін оқу, аятул курси аятын оқу. Содан кейін сол Ихлас сүресін оқып отырып, сол Алладан сұрап отырып ем жасайды. Қорғасын құюды, осы тіл көз, сондай ауруларды емдеуге бола ма деп ислам ғалымдарына қойылған сұрақтар бар, олардың да жауаптары оң. Ол енді содан ем болып жатса оған рұқсат деген пәтуалары бар да ислам ғалымдарының. Өйткені ол негізінде тіл көзді мына шомылдыру, ғұсыл алу, сумен емдейді ислам несінде. Оны да қолданамыз. Соған қоса ол енді бұрынғы тіл көзі тиген адамды таппайсың ғой, оның оған ғұсыл алдырып оны жуындыру үшін білмейсің ғой. Сол кезде оны қорғасынмен емдейміз. Ол тіл көз деген нәрсе бар, оны дініміз растаған, пайғамбарымыз растаған, ана жазғаннан озатын нәрсе бар деп айтқан тіл көз. Тіл көз деген сондай бір өте қиын аурулардың біреуі. Оны басында білмейді адам, көбінесе ауыра береді. Сонан кейін дәрігерге қаралды, укол алады, система алады, бірақ болмайды да. Ол не только ауру, ана бір адамдардың дүниесі артуының орнына кеміген кезде де сені мына тіл көз деп айтып жатады дейді. Иә, ол енді адамдардың жаңағы энергетика биоске байланысты ғой, бұзады биосты, бұзады. Сондықтан тіл көз, соның барлығына адам қорғану үшін күнде оқып отыру керек. Аятул курси, фәләх, нас. Содан кейін Фатиха, Ихлас сүрелерін оқып, үш реттен үш реттен оқып, қолдарына дем салып, өздерін сол дәрет алғандай сүртініп, жуынып жату керек таңертең. Кешке сөйтіп жату керек таңертең, тұрған сонда намаздан кейін солай істеп отырса жақсы болады. Оны енді солай деп үйреткен ғалымдарымыз. Пайғамбарымыз солай жасаушы еді деген хадистер бар да. Келген адамды негізі 3-4 жаңағы этаптан өтіп барып, пай этапына емдеу керек. Оны тағы түсіндірсең себебі, ана келген адамдар жалпы кез келген адам андай ойлайды, эликсир дәрі бердің болды, емделіп кеттің болды, сен жоқ ана ішесің. Жоқ, келген адамдарды кешенді түрде емдейміз. Бірінші сол тамыр ұстап арқылы анықтаймыз ауруын. Содан кейін оның сол дене өрісін тазалаймыз, іш құрылысын тазалаймыз. Содан кейін барып оны бекітеміз, қуаттандырамыз. Егер де бұл халық емінің қолынан келмейтіндей ауруының жағдайдың есі шығып тұрса, белгісі болып тұрса, онда дәрігерге жібереміз. Дәрігерге жібереміз, дәрігерлермен қоса емдейміз. Негізі наоборот, дәрігерлерден ем болмаған соң келеді басына. Ондайлар ол енді өзгеше, оны біз емдейміз да. Мысалы кейде бұл енді болады ғой, кейде ол мысалы қазіргі сонша больница бар, технология бар, аппараттар бар, ол сондай мына халық емінің де халық емшісінен де қолынан келмейтін аурулар көп. Оны сол жаққа дәрігерге жіберу керек. Кейбір емшілер сияқты, жоқ мен өзім жазамын сені, бүйтемін деп ол адамдарды қинап өлтіруге дейін апарады да. Дұрыс емес. Сондықтан адамдарды ол қарап, қолыңнан келмейтін ауру болса, оны дәрігерге жіберу керек. Дәрігермен бірлесіп емдеу керек негізінде көп нәрсе. Сонда көбінесе біздің емдейтініміз мына дәрігерге, енді обострение кезінде дәрігерге жатады, содан кейін шыққаннан кейін оны реабилитационный уақыт бар ғой, сол уақыттарды емдеген жақсы да. Сонда адам толық жазылады. Дәрігерде 10 күнде ол емдеп бітпейді ғой, адамның ағзасын емдеу үшін сол 6 айдан 9 айға дейін емдеу керек. Емдеу керек та толық жазу үшін үлкен күрделі ауруларды.
Сосын, енді мақта ауруларға тоқталсақ, мысалы ангина, бронхит, яғни бихев немесе астмалар, басқасы бар. Жаңағы бронхиалар түсіп, көктемде анау аллергиясы барлар, аллергиялық беретін түрлер анау. Аллергия деген сөз ол ағзаның ластануы. Yeah. Сондықтан оны бірінші тазалаймыз. Содан кейін оның мына биоактивный точкалардан соның сол ағзаларды қуаттандырамыз. Мына сонымен бұл енді адамдарда бір гормондар артық бөлінеді. Солар сол гормондарды фондыреттеу керек ол үшін. Ол сондықтан ол барлық ауру дегенде мен айтып тұрамын ғой жаңағыдай бастау керек. Аурасын тазалау керек. Бені биосты. Содан кейін іш құрылысты. Қанды сонда ұсақ тамырларды да, үлкен тамырларды да тазалау. Құрылыс тазаласа өзіңіз организм. Иә, организм іш құрылыс тазалау керек. Тамырды тазаласа, қанды тазаласа адам өзіңіз емделеді. Иә. Ластанған нәрселерді алып тастау керек. Сол кезде барып жазылады. Сосын ангина бронхит нәрсесі. Ангинаны бізде елде бар. Жаңағы сіздегі су жүректі терапия жасап жүрмесе біз қазір сасықты точкаларын қанал. Сол нәрсе бір жаңадан пайда болған или бір неме сияқты көреді да, ол қарапайым нәрсе, ода бір сиқыр жоқ, басқа жоқ, мына қарапайым точкалар. Иә, ол енді қарапайым су жоқ терапия. Соның точкаларына ие қойып арқылы емдеуге болады. Сол жерден қан алу арқылы емдеуге болады. Сол жерлерге массаж жасау арқылы емдеуге болады. Иә, онымен қатар жаңағы тамақты шаю керек, тазалап. Соның кейін жаздың күні тамақты шынықтыру керек бұлақтың суыменен ішіп. Сондай ол ангинаның әртүрлі болады ғой онда острый кезінде хронический кезі бар соған да ем қолданылады әртүрлі иә бұл енді қатты сондай воспаление болып тұрған кезде сол осы саусақтағы бармақтағы нүктелерден қан алып жүрсе жақсы болады иә воспаление сразу басады иә басады сол кезде соған антисептиктерменен шаю керек тамақты мұның қолменен кейбіреулер басып жатады у жағып жатады ол енді өте қауіпті оны байқау керек енді қазіргі дәрілерменен шайып сол ангинаны сол саусақтардан қан алу арқылы тілдің астынан қан алу арқылы емдеуге болады ангинаның точкалары көп мысалы енді иә ол көп оны байқау керек оны табу керек қай жердегі точкада диагноз қоя білу керек та именно сол қай жер ауырып тұрса қай точкадан білу керек қай точкадан қан алсам осы адамдікі жазылады деп әр адамдікі әртүрлі ауырып тұрады ол сосын тағы бір елде кит болған или жауыр шыққаннан кейін простатит деген не соны түсіндіріп беріңізші енді простатит деген қуғасты қуғасты безінің ауруы ғой жедел ауру болады созылмалы ауру болады оны емдеу өте бір көп күрделі ем ол енді қазіргі замандағы осы жігіттердің көбінесе қозғалыста аздығынан болады суық тиюден болады оның ол ең бірінші инфекционный ауру қазіргі мынау көбінесе бейберекет жыныстық қатынастан да болады ол сондықтан оны емдеу оның түрін анықтау керек неден болған сол бактериялар болған ба жоқ суықтан болған ба соған қарай ем қолданамыз оған да сүлік қолданамыз шөптер қолданамыз содан кейін сол массаждар қолданамыз сырттан ішектің ішіне кірмей бұрын қол массаждарды қазір алып тастап жүр ғой болмайды ішектерді бұзады дегендей безді зақымдайды деп оның басқа түрлерімен емдейміз қазір ине қоямыз алтын қоңыз бар алтын қоңыз деген осы неменен емделіп жүр иә алтын қоңыз бар бал бар қосылған бал бірақ емдемейді оны көбісі ана жаңағыдай ол емдеуден кейінгі қуаттандыратын дүние да бал балдың ішінде қосылған қазір де көп енді балдың түрлері турецкий бал бар өзімізгілер жасап жатыр неше түрлі оның бәрі ол емделуден кейін қуаттандыруға жатады ең бірінші емдеу керек сол үшін қолыңыздан кейін беріліп жүр да и жаңағы көп жігіттер жаңағы іштім болды неме қылдым дейді ғой мысалы вахтада істейтіндер алатын алтын қоңыз көбінесе үшін и оларда бір ай істеп бір ай істемейді циркуляция бұзылады да и ол иә ол енді қалыпты жыныстық қатынаста болмағаннан да болатын ауру оның бәрінің себебі көп бірінші аурудың себебін анықтау керек содан кейін барып оны емдеу керек бірінші емдеп барлық оның қабынуларын алып тастап ісікті қайтарып содан кейін барып қуаттандыратын беру керек та тазалаудан басталады
Bu mana endi алтын қоңыз. Алтын қоңыз деген бұл өте табиғи нәрсе. Ешқандай қоспасы жоқ. Бұл енді халық емдерінен, түбірі халық емдерінен алынған. Сондықтан бұл ер адамдардың, жігіттердің белсіздігін, простатитке суық тию, бүйректегі аурулар, соның бәрін өте жақсы ем болады. Бұл енді ішіп жүрген адамдардан жақсы отзывтар өте көп. Сондықтан да бұл енді көктемде жинайды, таза бұның ішінде ешқандай қоспасы жоқ. Кәдімгі алтын қоңыз, сары қоңыз, соны адамдарда ішкіземіз. Бұны достарымыз бәрін ем. Жолдастарымыз, достарымыз алып ішіп, емделіп жүр. Жылына бір рет бір курсын алса жеткілікті. Бұның да енді кейбір адамдарға жақпайтын әсерлері бар. Ол адамдарға жақпайтын әсерлері бар адамдарға бермейміз. Негізінде өзі простатитті, бүйректі, шым зәр шығару, ағзаның зәр шығару ағзалары түгел емдейді. Сосын, менде мысалы жаңағы оқып жүргеннен кейін мынандай сертификат анау куәлікке береді, қалы емші деген. Ол сіздікіне қазір түсірсек те мен жаққа барып ша. Менікі енді анау жаздық емхананың ішінде тұр. Көп қой. Иә, ол жерде енді мен бәрін бірдей бермеймін, бірақ енді адамдар келгеннен кейін көргісі келеді ғой. Сондықтан енді азда бізде адамдарымыз бар. Адамдар сертификатқа, андайға, мындайға сенеді. Ол сертификат деген нәрсе, ол сонда жерде оқыған соң, сондай мен айналысқан соң ғана беріледі. Ал оқыған адамдарға, сондай курстарды өткен адамдарға берілетін сертификаттар ғой. Содан кейін мына халық емшілерде одағында оқығанда ол адамның қолындағы энергетиканы тексереді, биотокты тексереді, сол рұқсат бар ма, жоқ па, соның бәрі жаңағы сертификаттарда тұр. Енді ол основном біз көп рекламада бермейміз, елдер бірінен бірі естіп жазылғандар туысқанын, досын, көршісін ауырған әкеле береді, сол арқылы емдейміз. Әр емдегенде бір адамға бір сағат, бір жарым сағаттан артық уақыт кетеді, сондықтан біз күнде көп адам қабылдамаймыз. Барлығын тек қана жазумен қабылдаймыз, бізге санның көрі сапасы керек та, келген адамдарды асықпай қараймыз, асықпай емдейміз. Бір жағынан адам өзі келетін болса сеніп келеді, психосоматикаға байланысты емдеу керек. Жоқ, ол психосоматика, но келгеннен кейін адамдармен айланысып емдеу керек қой оны. Кейде барады, енді бір жерлерден көріп жүреміз, адам деген қаттап отырады, осы рет бір минут, екі минут бір аятты шалапыла оқып сүттеп дем салып жіберіп жатады, соның бәрін енді халықты алдау деп ойлаймын. Ол енді дұрыс емес. Ол әр адамды оқығанның өзінде кемі бір сағат оқисың. Одан кейін ол адаммен сөйлесу керек, ол адамға түсіндіру керек, ол адамның өмір сүру салты қандай, соның бәрін білу керек. Әр адамға жаңағындай бір адамға бір екі сағат уақытын кетеді ғой бір қарағанда. Сонда күніне бес алты адам, бес адамнан артық қабылдамаймыз. Ол енді оның өзі енді күш керек қой. Основном енді оның үстіне сізге келетіндер өңшең ана прям андай тяжелый дағдылар көп келеді ғой. Сондайлар көп келеді. Одан кейін ол анандай жай өтірік ем жасамаймын да мен. Иә, мысалы келген адамды байқап қараймын, қолымнан келмейтін болса мен айтамын бірден, сізді мен емдей алмаймын. Енді дұғада боламыз, алла тағала шипа берсін деп тілейміз, осындай дәрігерге барыңыз деп айтамын. Мысалы мынандай дәрігерге, мынандай жерге барып қаралыңыз, осындай осындай жақсы дәрігер іздеңіз деп. Сіздің ағзаңызға мынандай дәрігер керек, сіздің ауруыңызға мынандай дәрігер деп керек деп білгенімізді айтып береміз. Содан кейін сол жақсы дәрігерге тап болса, ол жазылмайтын ауру жоқ, тек қана дұрыс анықтау керек ауруды. Енді осы видеоға, жаңағы арнаға, каналдарға жазылып таныстарыңызға тарқатсаңыз. Жаздық емхана, осы жерде ем жасаймыз. Сондықтан мына сертификаттардың негізгі керектерін іліп қойғанбыз. Мына негізгі национальный сертификат, лидер, отрасли деген 2015-те қазір шыққан. Қазір ғана айналысып кеткен жоқ, просто видеоға енді шығып жатыр. Бұған дейін тек мынау да сертификат, мыналардың бәрі дипломдар, марапаттар, ондай бар. 2015-те, мынау да 2015-те. Толтырып біле бермейді дедік, просто енді адамдарға. Жоқ, бұған дейін сізде ана бәрі сарафанның емен келген ғой, адамдар арқылы ше бірінші видеоға шығып жатса, анау адамдар ойлап қалмау керек, қазір шықты, емші болып кетті, қазір сондай да халық. Жоқ, мен қазір шыққанда, мен 20 жылдан бері ем жасаймын, реклама деген жасап көрмеген. Қыста бір таргет жасаған балалар, маған ол ұнамады.
бірінші рет той енді балалардың бәрі айтады, аға енді басқа да елдер білсін деп. Бұл енді маған келген адамдар арқылы ем жасаймын деді. Емді бір қуалап, санын қуалап жатқан жоқпын. Сол күніне 5-6 адам қабылдаймын, жетеді сол. Сосын жаңағы алтын қолыңызға қатысты емделген кісілердің мен мына YouTube каналдың астына Telegram WhatsApp-тарын қалдырып қоямын. Сол жерге кіріп көрсеңіздер болады. Я, WhatsApp-тар енді менде емделген кісілердің WhatsApp-тары да бұрын Instagram-дарда бар, соны алып. Я, Instagram-ды да жүргізіп жүрген жоқпыз. WhatsApp-ты да көп жинап жатқан жоқпын өздері. Бірінен бірі естіп келеді. Статусты көргенде статусқа салып отырамыз ғой. Номерді саламыз, я. Номерді сақтасаңыздар, статустан көрінеді күнделікті ем алып жатқан клиенттердің жаңағы қалай. Олардың кейде отзывтары жазып жіберген сразу свежий отзывтарын да шығарып қоямыз. Түндегі сүнкінде шығарып қоямыз. Сол емделгілеріңіз келсе, жазыңыздар WhatsApp-қа, мен адрестерін жіберейін. Алматыда боламыз, кейде Шымкентте боламыз. Сіздер қандай емге байланысты жаңағы біз болады, болмайды, қаншада келу керек, уақытын айтамыз дегендей. Айтыңыздар, осымен бүгінгі сұхбат аяқталды. Сау саламат болыңыздар. Жақсы, рахмет, сау болыңыздар.